Бәріңе сәлем, сендер мен Темірлан Болат. Бүгінгі біздің видеода менің каналымда болмаған бір форматты көрейік деп тұрмыз. Біз деген бізде подкаст болады. Енді ешкім бізді подкастқа шақырған жоқ, сондықтан өзіміз түсірейік деп шештік енді подкастты. Бізбен бірге бүгін менің досым легенда Ютуба. Скромный он, но. Но он немного скромный, но легенда Ютуба Ерса. Шапалақтап қояйық. Рахмет, рахмет сіздер. Және де көбісіңде сұрақ болды. Қайда кетіп қалды ол адам? Өліп қалды ма? Қайда жүр деген сұрақтар көбісіңде көкейлеріңді тесіп тұра. Қинап жүрген сұрақтардың бірі болды сендерді. Так что бізде қонақта Аян Қошанов. Бәріңе сәлем достар. Бұл Аян Қошанов. Мен Аянды бірінші рет көріп тұрмын бар, о. Мен де Ерсан бірінші рет көрдім. Бүгін Ерсан мен Аян Америкадан кейін бірінші рет кездесіп тұрған встречалары. Че, Аян, менен не байқадың? Мен сені айтайын, сен бетің гладкий болып қалған ғой. Рахмет. Аян, сен Аян екеміз бұрын бетімізге безеулер шығып жүргенде бірге комплексовать ететінбіз. Менің бетім безеу-безеу. Ерсанка да беті прям гладкий. Чисткаға бардым, брат. Реально. Мені де мақтаңдаршы. Темірлан вообще красавчик. Подкастымызды бастамай тұрып, осы подкаст студияға бізге предоставить еткен студияға үлкен рахмет. Бұл жерде екі локация бар. Осы жерде подкаст түсірсеңдер болады, интервью түсірсеңдер болады. Там менің жасым 20-да, но мені бәрі 15-те деп ойлайды деген видеолар түсірсеңдер болады. Так что кеңдер, советую, өте керемет, акустикасы жақсы, звук прям күшті жазылады. Так что ссылкасы описанияда болады, Instagram бәрі описанияда. Кеңдер, давайте онда подкастымызды бастайық. Бастасақ бастайық. Давайте. Біз кішкене енді ұялып тұрғаннан кейін раскрыться ету үшін давайте. Біз ұялып тұрған жоқпыз, просто андай бір ситуация, бір необычный болып тұр да, біз өзіміз видео түсіргенге ұқсамайды да. Ағылшынша бір фраза бар достар, uncomfortable silence деген. Тура солғанда. Америкаға барып келдім деген әңгіме анау. Айту керек. Менің екі жағымда екі мир отқандай болып тұр. Ауыл. Ауыл. В смысле, я. Қала. Олай, басын жетпеу керек. Давайте подкастымызды бастайық. Біздің подкасттың бірінші темасы ол, біз енді бәріміз ютубер болдық. Ютубты типа кім қалай бастады? Кім ютубқа қалай келді? Біле, мен ол енді не ғо? Соңына қалайыншы мен. Давай. Давай. Мен өзім бастап кетейін. Давай, темір бастай. Мен ең бірінші ютуб бастаған кезде 7-ші сыныпта бастағам. Біле. 7-ші сыныпта мен Майнкрафттан бастағам телефон. Мен де, кстати, 7-ші сыныпта бастадым. Да? Мен де, получается. Мені біле, класстастарым бұлит етті ғой ше. Йома, серьезно? Давай, сен оны өзіңнің неңде айтасын, е? Бауырым? Дек, бауырым, жарит. Өзіміз сөйлегенде сөйлей береміз дедік қо. Келістік қо біз. Давай. Короче, мен 7-ші сыныпта оқып жүрген кезде, сөйт Майнкрафт бастадым, Pocket Edition, өзі мен аяндарын үйінде тұрып жүретін. Сол кезде мен аяндардан ұялғандықтан көрпенің астында тұрып түсіретінмін десе, Аян сен айтсай, көрпенің астында түсіріп жататын әйтеуір депші. Көрпенің астына кіріп ап. Жоқ, бірақ көрпенің асты емес, мен деген даладағы туалетке кіріп ап түсіретін. Фу, бәле, натуре ма? Натуре. Типа, бұтымды шешпей, жай киіммен барамын да, отырып аламын да, и Майнкрафт түсіремін ғой, прикин. Түсіріп отырамын, и біз аяқта аэропортқа жақын үй ғой. И ана жерде самолеттар жақын шат. Я мен болған пиздес жақын шат. Дауысы көрші, қатты кетеді сөйгізе. Ай, қалап кетесің. Исосын, құшып кеткеннен кейін уже нормальный дауыспен ары қарай түсіре бересің. Сондай қиындықтар болды деген бұл карьерада. Ең бірінші опытым сол. Условия болмады. Условия болмады. Сосын екінші опытым Тима ТВ деген канал болды. Оны енді ешкім білмейді сияқты. Мен есімде, мен есімде. Да? А, Аян есімде болуы мүмкін. Ауылда тұрып жүрген кезде де. Бір 25 сағыз шайнап, оп оңай деген рубрикам болатын менің короче. Бір Темірлан кішкентай еще бір видеолар түсірсің, бәріңе сәлем достар. Қап қара едің ғой Темірлан. Бәле. Қап қара. Сен айтшы, сен айтшы. Нені? Сен өзің карьераң. А, или сен бітпедің ба? А, бітпедім. Бітіріп тастайын. Давай. Мынау екінші каналым осымен типа 400 подписчик па жинадым. И осымен тоқтап қалды. Сатып жібердім дейді де. Сатуға да келеді ана канал. Пон, пон. Сосын короче үшіншісінде Тима ТВ, типа ойландым мен. Тима ТВ, типа ағылшынша естілмей ма? Типа адамдар
Наны бир англичанин түрөт чыгар деп карамайтын чыгар мени деп ойлойм го бирочу. Мыйгостун кишкени. Сүйтип ойлойм да. Умный подход менен кирдим деш. И үчүнчүсүндө Темирлан Болат деп канал ачтым. Ос алдыңгы каналымда. Ол алдыңгы канал не болгонун сендер сәлден кийин билесиңдер. Вот. Сол, короче, биринчи жылы 600 подписчик жинадым. Экинчи жылы уже 60 000 болду. Бир жылда биздер тез дамып кеттиң сен бар го бир где-то бир 20 000 подписчиктен бир 60 000га ма 100ге дейин ба сен резко бала ревок болду да мен сол моменттерде Тиман узнавать эттим сейчас сол менин историям осымен бүттү назарларыңызда Аян Кошанов энди мен историямды айтып берейин ютубта мен осы Темирлан кай кезде бастады сол кезде негизи бастаган менде ол туалетте отурганда мен душта түшүрүп аттым деген. Негизи Аян мени бурун түшүрдүң сен, э? Мен эң биринчи видеолорум мындай болотун, типа бир андай видеолорду алатын да, и согон закадровый прикольный бир текстер жазам, андай Спанчобтун нелерин и солордун ауздарына жыбырлатып, типа бири-бири менен диалог куруп, сондай иштегип, эх, так пастар деген сен ба, брат? Жок, ал эмес эле. Ну, примерно сондай түшүргөм. Пон-пон. Но бирок андай оны үш видео ма түсірдім да сосын қойып кеттім вообще темка не сработала ма иә сосын ойландым сенің ана видеоң бар еді ғой қандай майнкрафтта зомби деген бір түрлі видео ғой мына жақта негізі адамдар жазып жатқан типа ол и так та күрек ұстап жүреді ғой деп мен ойлағанмын типа күрек ұстай ма не брат андай бір зомби күрек ұстап алған зачарованный зомбилар ма білмеймін бірақ майнкрафт түсінетіндер сосын барады да типа на зомби не үшін күрек ұстап алған бұл явленияға мен объяснение бере алмаймын деген сияқты бірдеңке рассуждать етіп жатсыз ғой ана видеода потом тұрдым да өлтіріп тастадым ана зомбиді бір пышақ шықты сосын да ну нафиг дедім де сосын осымен бітті достар болды сондай видео істегем бір видео сен натуре жарған каналың бар ғой ол короче мен бастадым түнгі сағат бірде темірлан екеуміз отырдық та темірлан айтты маған типа түсірсей Аян сен де влог түсірсей деп мен тұрмын да то есть Тима түсіріп жүрген кезі бе еді ол иә мен ойладым білейін Темірлан Болат деген каналымды түсіріп жүрген кезім ғой мен түсіргім келмейді андай ұялып андай ұялып жүрдім да просто түсіре алмай сосын тұрдым да түнгі бірде Темірлан есімде шығар типа өйтіп камераны қойдық та бәріңе сәлем достар сен бір минутный видеоны қанша түсірдің бір сағат түсірген шығармыз походу сен оның алдында Тиман видеосында түсіп жүрдің иә түсіп жүрді бірақ түрін көрсетпейді мынау кезде иә помню мынандай бірдеңе болды иә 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 мен түсірме мен түсірме иә иә бля деп бүйтіп сосын сразу подписчик набраться етті ма Тиман потом сол бірінші видеодан сразу подписчик жиналды менде потому что темірлан каналында темірлан типа форсить етіп жүрген форсить етті и мен бастадым түсіріп тоже влогтар қанша подписчик максимально мен сол каналды 130 мыңға дейін апардым потом соңында білесіңдер достар не болған ол каналмен пон пон короче жігіттер бұны енді біраз адам білетін шығар негізі но мен тоже майнкрафттан бастаған едім ғой иә бәрі майнкрафттан бастаған ғой походу бля ол кезде енді вообще андай легендарный кез еді оны бір сөзбен айтып кетейін ерса майнкрафт түсіріп жүрген кезде біз руслан екеуміз қарайтынбыз ерсаны ауылда жүріп ну сен оқуға келмеген кез иә мен сол кезде жетінші класс оқимын кстати тоже мектеп кезінен бастадым ғой менде класстастарым мен бүйтіп айтамын ғой короче технология сабағы болады үйге келемін да ой мектепте отырамыз и мен майнкрафттан видео түсіріп жүрмін деймін ғой стабильно бір 100 просмотр болып жүрген ол кезде 100 деген әдемі ғой енді бастап жатқан кезде ше түсіріп жүрмін деп айтамын и олар сені кім қарайды натуре айтамын класстастарым көріп отырса вы пидорасы дегенсің шутка шутка класстастарым красавчик қазір бүйтіп айтады бірақ сол кезде қолдамап едік қазір міне красавчик деп осылай мақтан тұтады да мен сол үшін үлкен рахмет негізі солай айтқан кезде олар маған айтқан сен кім көреді о деп күліп кетеді да но сен кішкентай болдың оны дұрыс не иә мен андай серьезно қабылдамадым олардың әңгімесінші түсіріп жүрмін уже сол кезде қазір уже подписчиктер бар да сен майнкрафт түсірген кезден бастап көремін деп походу шатаспасам бір точносын білмеймін негізі бар ғой майнкрафт школ по любому өздері соны істей алмайды да қызғанып иә сол майнкрафт түсіріп жүрген каналым қанша подписчикке жеткен не помню то ли 10 мыңға жетті нормальный болып еді ғой сенде ол или 20 мыңға жетті бір аудиторияң негізі бар еді иә кәдімгідей бар болатын иә уже ол жақта бірақ қатты андай монтажбен стараться етпейтінбіз да но в целом
қызық видео түсіретінбіз. И потом мен деген уже Майнкрафтпен дальше кетпейтінін түсіндім мен. Уже бірінші курсқа түстім ба колледжге. Майнкрафтпен алысқа кетпейтінін түсіндім да, ойланып өзімді қосуым керек деп. И потом мен уже Let's Play түсіріп бастаймын. Кім помнит? Ты помнишь? Мен GTA түсіріп, еще камерамен. Вот GTA түсірдім. Вот сондай ойындар түсірдім. Мен уже, бля, Let's Play-шікке көше бастадым да, Let's Play түсіріп. И потом уже оны да түсіндім да, что, бля, GTA ойнап отыра берген. Подзаебал, если честно. И что-то новое керек деп, Vine түсіріп бастадым. Помните мен Vine түсірген? Я. Который доспалларым бар, мырзабай бар. Блин. Что-то такое, вот, помню. Вайн түсіріп бастаймыз. Как раз сол кезде бір вайндар жарып жүр басталды ғой, бір инстаграмдағы вайн. Жинаған еді сенікі де. Эра вайн болды ғой сол кезде. Сол кезде, может, вайнер болып продолжать етіп кеткенде, қазір басқаша болатын еді. Любой нәрсені байқадым, мен просто до конца до ума жеткізе алмайтынымды ше. Қазір уже байқап отырмын. Сол кезде вайн түсірдім. И вайннан кейін, походу, шатаспасам бір қысқасын айтқанда түсіріп жүрдім. Бүйтіп-бүйтіп. Так себе. И потом уже... батяма камера алып бер деймін ғой, короче. А, мен қойып кетемін вообще YouTube-та. Вот ең қызық жері. Қойып кетемін YouTube-та вообще. И Тима сол моментте жарып бастаған кезі. И мен пицца, мен, короче, колледж оқып жүремін. Мен негізі поварға оқимын. И пицца дайындаймын ғой. Пицца жасауға жұмысқа кіремін ғой. Күніне 2000 теңге аламын, шешең. Не айтайыншы енді. Дальше, давай. Короче, сосын бір кезде біз бір пицца жасайтын жерде, суши жасайтын жерде істейтін Ерса. Сол кезде біз елдарлармен сол жаққа барамыз ғой, кафешкасына. Сол кезде біз бір-бірімізді танымаймыз. Ерса бізге пицца жасайды. А біз блогермыз ол кезде. Бірақ сен таныдың ба сол кезде Ерса? Темірландырды. Қара, мен бұны, мен чисто кухняда боламын, залға қарай шыға алмаймын. Мен оны прямой көрмедім, былайш. Но, мен, короче, күнде жұмыста болып жүрмін. Бір айда істедім уже, бір ай болып қалды істегенде. И Тиман видеосы бір ай істегеннен кейін шығады ғой. Явно мен сол жерде, мен күнде сол жақтамын ғой, без выходных. Бізге пицца жасаған. Сен видеодан байқа қалдың ба сол жерде? Мен Тиман видеосын көремін, знакомый жер. И ол деген менің жасаған пиццамды явно жейді ғой Тима. Вот сосын деген мен Тимаға жазамын ғой, солайша мен осы жерде жұмыс істеймін, сен келдің. Тима такой өтірік болсын, а да, ах, красавчик. Осылай айтады да, и потом мен деген, блядь, уже ішіме сыймайды да сұраймын ғой, Тима, сен бір видеодан ақша табасың, видеодан вообще ақша табасың ба депші. Мен оған дейін ақша вообще таппайтынмын оның алдында ше, просто для себя снимал. А Тимадан сұраймын, Тима я дейді. Тима, помнишь, вулкан дегенде реклама болып кетті. Қазір жоқ шығар олар, иә? Білмеймін. Короче, вулкан дегендерді білетін шығарсыңдар, Тима, который форс етіп тұр. Қазір негізі ақша табатын жер ол бізде одинный қызмет қой. Иә. Егер де сендер киберспортқа немесе спортқа ставка тіккілерің келсе, онда сендер менің промокодымды жазып 260 мың теңге бонус алып кетсеңдер болады. Ссылкасы закрепленный комментарийде. Бум! Или QR-кодпен өтсеңдер болады. Короче, қай жерден тоқтадық? Пиздес теңге табатын Тима сол кездері. Короче, Тима да былай жүретін ақша. Тима құрта алмайды ғой, тамаққа ғана құртады. Білмейді да құртуды. Қыз жоқ ол кезде. Қызға құртатын, иә? No. Автобуспен жүресің еще. Скромныйсың ғой. Сонымен деген, Тима қанша табатын едің бір видеоға? Білмеймін. 20-30 мың теңге. Иә, 20-30. Сөйтіп айтады ғой. Мен вахуй болдым ана жерде. Жігітше айтайын. Мен 10 күн жұмыс істеп 20 мың табамын 2 мыңнан күніне. Бұл бір видео шығар 20 мың табады, прикинь. Мен жігітше айтайын ана жерде. Вахуй болдым. Перевернуть етеді ме, ойладың ба? Былай бір аунап түстім өзім. Вахуй болғасың ғой. Содан кейін болмайды дедім мен. Батяға айттым сразу. Камера алып беріңдерші мамам екеуіне. Білә, бірақ отказ етпе де, риза болдым мен соған. Иә. Тура Тиман камерасы қандай? Иә. Сондай аламын. Sony. Sony X3000. Ай, легендарный камера. Легендарный камера. Қазір шықындай камера әлі күнге дейін. Честно, не жоқ. GoPro, может, Hero 8 қазір конкурировать ете алады. Мен де айтпаппын ғой, мен рахмет айтып кетейінші мамаға. Сол кезде маған типа YouTube бастайым деп Саша Шапик соларды қарап жүрдім. Паша Бумчик соларды. Иә, иә, иә. Солардан қарап мен бастадым. Андрюха Сваткай дегендер, Мартыненко, да? Мамаға айтам, и мама маған GoPro Hero Plus алып береді 50 000 теңгеге, еще кредитке. Мама, рахмет. Маған да кредит қалып берді батя. Мен өзім алдым. Бля, ол әңгімесі бөлек болды негізі. Мен GoPro демекші, бірінші GoPro Session деген андай төп төрт бір бар ғой. Иә. Сен көрмеп пе? Иә, көрген. Соны аламын бірінші.
И потом он мне не понравился вообще. Он, он деген былай суға сала бересің, и ол суның астында істей беретін болғандықтан звукты кішкене сәл хуёво жазады өздерің, білесің шығарсыңдар. И на Sony пиздец жазады звукты. Жігіттер айтайын, мен бах қоймын, микрофон ретінде қолданамыз біз, Тима кеміз есі, монтаждарда соны. Пиздец реклама кетіп отыр ғой Sony-ға, ну похуй. Сонымен деген жаңағын алып береді, ана ұнамай қалады, сосын қайтадан Тиман камерасын сұраймын, Тиманкін де аламын ғой мен де. И сонымен түсіріп жүріп, в общем. Потом өздерің дәлші білесіңдер ғой. Дәлші не болғанын потом білетін боласыңдар. И біз келесі темаға көшейік. Аянға көшейік. Аян көп сұрақтар болды. Аян тірі ма? Аян қайда кетті? Аянның каналы қайда? Сенің бауырың болып еді ғой, сол қайда? Деген сұрақ. Жандарыңда тағы біреу жүретін еді ғой, ол қайда деген. Иә. Так что, Аян, қайда болдың сен, брат? Жарайды, давайте, достар, просветите черин мен қайда болғанды. Мен өте ұзақ приключенияда болдым десек. Е, байтпа. Мен деген, мен өте қатты кішкентай кезімнен Америкаға баруды армандайтын. И осы универге түскеннен кейін, вот первый жыл мен Work and Travel деген программамен барым келді. И сол кезде коронавирус болып қалды. И мен барамай қалдым. Помню, помню, сен айтып жүрген едің. Мен уже дайындалып, уже ақшам бәрін дайындап, уже бәрін бер қойып, но коронавирус болды, бәрін отменить етіп тастады, мен барамай қалдым. Потом екінші жыл қайтадан бәрі документтерін берем, бәрі сборларын жинаем. И уже финальный бір шақ қалған кезде интервьюдан өту деген. Маған бам отказ береді ғой. И мен ё-моё деймін да сосын. Помню сол момент. Нихуя, дедім да, сосын тұрдым да, үшінші жылға қайттан подавать едім. Потом, үшінші жылда қайттан, осы бәрі процессорды қайттан өтіп, одобрить етеді. Ух, бля. Ойланғаш, дедім да, сосын. Негізі, капец, смелый шақ қой. Берілмеді ғой, көріндер ғой, если сіздерде. Өзің жалғыз, Америка. Мен бірақ білесіңдер ма, ондай сезім болмады, мен де, мен андай бір. Бірнеке істедім. Біз басқа қала емес, басқа страна ғой, басқа континент. Ешкім жоқ қой аяқта. Чистің өзіңсің. И сөйтіп маған повезло болды. Мен алдым визамды, Америкаға бардым. Америкада 2 жыл, ровно 2 жыл, 2 ай болдым. И қазір мен, сол кезде мен түсіндім то, что Қазақстанда бізде негізі достар, возможностьтар көбірек, чем Америкада. Ол жақта бәрі идеально, типа. Бәрін істеп саған. Уже настолько идеально, и конкуренция бешеная, типа. Адамдар бір-бірімен, типа, бір сферада там, он профессионал да болады, да. И бізді бизнес жасап көрдік, типа, қиын жасау. И мен ойла, шештім то, что мен лучше семьям жанында, бауырларым жанында, достарым жанында бір команда оп, үлкен бірдеңкеге жетем, чем бір өзім, былай, қанша адам бар, типа, американский мечта деп барғанша Америкаға. Но олар қазір просто там, білмеймін, таксовать етіп, там, ресторанда бір жерде істеп жүр, да. А бізде почва бар, типа, бизнесқа, и для развития не бар бізде, перспектива өте үлкен. Поэтому шештім, достар, мен Қазақстанға оралам деп, иә, мен осы жердемін қазір. И бұйырса, тоже видео түсіріп бастайым деп ойлап тұрмын. Уже бұрындағыдай, андай, бұрынғы видеоларым чисто, чтобы андай ақша табу үшін, популярный болу үшін сондай болатын, андай не намерение дұрыс болмайтын, типа точно емес. А қазір уже более как будто өскен сияқтында осознанный болып, андай бір сондай ощущение бар. И андай осознанный видеолар уже өзіңе де по кайфу болады, и аудиторияда оценить етсе, и вообще тема болу керек деп ойлап тұрмын. По идее, сен хочешь не хочешь Америкаға барып типа повзрослел. Конечно, конечно, опыт ол прям классный опыт. Ты повзрослел, мен Аянды бірінші рет көріп тұрмын. Мен де. Ты повзрослел. Қиындықтардан өте. Қиындықтар көрген сияқтысың ғой, ә? Конечно. Бізден аяқта пиздес қиындықтар көрдік, бірақ аяқта да қиындықтар. Кәдімгідей пиздес негіз бар ғой. Конечно, бізде өте көп қиындық көп аяқта. Но бізде андай почтасы күшті, да? Бірақ маған ұнамағаны Қазақстанда. Сонда үлкен жеріміз бар да, бірақ жолдар не ап, узкий. Ё-май, сонысын амады маған. Натуре, бірақ Астанада кішкене пошире дейді ғой. Ояқта уже андай, андай, опытпен жасаған сияқты олар. Уже продуманы там, да? Продуманы боле. Иә. Қазақстанда чисто екі қала бар сияқты ғой негізі. Сондықтан, достар, мен сол кез, сондықтан мен пропадать еттім. Бірақ күшті айтты Аяннан, иә, өзінің әңгімесін. Маған ұнады негізі. Рахмет.
Надеюсь, біздің көрермендерге де ұнады. Обязательно лайк бас кетіңдерші, жігіттер. Біз деген мынаны замарачивать етіп түсірмей ақ қойық деп ойлағанбыз негізі. Но біздің өзіміздің сүйікті подписчиктерге осы қызық болады ау деп түсіріп отырық. Так что сендерден міндетті түрде комментарий жазып, лайк бассаңдар, біз барлық комментарийларды читать етеміз негізі. Сендер ойлауларың мүмкін. Жазбай қойын, бәрібір оқымайды ғой деп. Но біз обязательно любой комментті читать етеміз. Хоть хейтерлер жазса да, хоть өзіміздің подписчиктеріміз жазса да. Так что, достар, міндетті түрде бізді поддержать етіп кетіңдер. Обязательно комментарий жазыңдар, да, достар. Бәріміз оқитын шығармыз. Мен өте қызық болып тұр. Интеллектуальный комментарийлер жазатындар бар ғой. Комментарийдің арасындашы бар ғой, бір байқайсыңдар ма? Бір умный комментарийлер жазады ғой, Тима. Иә, иә, иә. Вот повзрослевший балалар екенін уже көресің да, современный, невебенный. Вот сондай комментарийлер жазыңдар. Біздің аудиторияға негізі қуанамын мен. Біздің аудитория бұрын кішкентай болған шығар, но қазір прям күшті. Умный балалар шыққан ғой, умный. YouTube-ты көретіндер умный сияқты, мне кажется. Уже взрослые подписчиктер келе мандай. Басқа блогерларға қарағанда біздің подписчиктеріміз өте умный. Мы гордимся вами. Мы гордимся, любим деген әңгіме. Берілмеңдер до конца. Давайте енді келесі неге? До конца. Келесі темамызға көшейік. Бізде, короче, келесі темамыз біз қызық болсын деп, енді бізде развлекательный канал болғаннан кейін давайте бір-бір кринж историяларымыздан айтып кетейік. О, бля, менің кринж историям. Дайын сендердікі дайын ба? Дайын болмаса мен бастай берейін, жігіттер. Давай, ерсін баста. Давай. Короче, кринж демекші, бұл историяда аян болды ма? Который талдықта. Аян болған жоқ. Болмады. Мен болмадым. Ол кезде аян Америкада болды ма не? Короче, мынандай ситуация ғой. Тима екеміз, Тиманың ауылына барып қайтайық деп шешеміз. Наурызда. Влог түсіріп едіңдер ғой сонда. Иә, наурызда. И Талдық қаласына. Талдық қаласымен сол нәрсе пиздец алса цирк өтетін болды енді менде өмір бойы. Бірақ енді ол жаман жағынан емес, ол жақсы жағынан деп түсінейік. Талдықты негізі жақсы көремін. Менің ауылым десең тоже. Сонымен короче. Талдықтан емес, точнее, Еңбек шығыс Қазақстан ауылы. Иә. Үйдің адресіне дейін айтып кетеді. Короче. Тима екеуміз сөйтіп Талдыққа барамыз, Талдықтан квартира снимать етеміз, ана жерде развлекать істейміз, анау мынау барлық қызықтар бітеді. Сонымен үйге қайтатын кезде обратно вокзалға барамыз ғой. Вокзалға барып, сонымен деген отырайық дейміз, туалетке кіріп алғымыз келеді ғой бәлі. Вокзалда типа. Ана дауыс менің әлі құлағымда. Кіріп қалған кезде, прикинь, туалетке кіріп қаламыз ғой. 50 теңге береміз, кіре бергенде тәтешке отырады ғой. Тәтешкеға 50 теңге береміз, Тима екеуміз 100-100 теңге, 50-50-ден 100 теңге қоямыз да. Кассиеміз ғой деп. Кайфова кіріп баратқан кезде сол жақ жабық кабинкадан. Ана дауысталды. Ана дауысты біле келтірмей ақ қойыңызшы, біле. Өзің келтірші, брат. Не болды? Сенің ауылың ғой деген әңгі. Біле спатливай болай бір. Аташка ғой. Стенаға еші бейді. Стенаға? Сука. Астан, бейті бана, өрсіз киноларда қан шашырақ көрді. Сондай болды. Сол сияқты. Панас шашырайды ғой. Біле, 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 біле. Ананы көру керек. Кринж история емес, но бір. Не деп айтса ғой, ұяттау ма? Спасибо десе. Білмеймін мен мынан не деп айтатынын даже. Бірақ, бля, сол история пиздец психикамды бұзды менің. Содан кейін мен уже осындай болып кеттім ғой. Надеюсь, ана ағаның іші қойды. Жазылып кетіңіз. Аға, если сіз осы видеоны көріп отырсаңыз, бізге айтып кетіңіз, сізбен бәрі нормально. Аға, ол видеоны көріп отырсаңыз. Хуйняны тварь етпеген жоқсыз ба деген. Туалеттің бумага болған шығарсыз. Ағаң подготовливаться еткен шығар. Анау деген, анандай кезде туалетный бумагасы шығу деген енді пиздец қой. Ананы явно сезесің ғой, сондай бір хуйня подходит деп келатқан. Таңдап кіретін. Ебать, сол история пиздец миымнан кетпейді менің бар ғой. Түсіме кірді одан кейін. Менде мынандай кринж история болды. Мен мынаны айтайын лучше. Сол 7-ші сыныпта оқып жүрміз, короче. И бірге оқып жүрдік ол кезде. Бірге оқып жүрміз. Яғни екі егіз қыз бар еді ғой. Екеуің бір класста оқисыңдар ма не? Біз 2 жыл бір мектепте оқыдық. Қойшы, екеуің сонда бірге. Мен ойласам сен үлкен класста оқыдың деп. Бұл негізі 2001 ғой. Сен кеш барғансың? Иә, ен. Мен қаншада? 7 жасымда бардым ғой. Мен 6 жасымда барғам. Мен де 6 жасымда барғам. Негізі 6 жаста барғам дұрыс. Сен қаншаншы класста бардың? Қарайға жазып кет. Короче, сөйтіп, Гүлдана, Айдана деген егіз қыздар бар еді, оқыңызшы. И потом, біле аттан айтпай қойын жарайды. Біліп қояр өздеріне. Айтып қойдық қой уже. Кесіп тастаймын. Я мынаны енді видеоға қою керек. Кетіп тастаймын. Короче, сөйтіп, Поха, қоса берші, сейчас фамилиясын айтпасаң болды. Класс
не болатыр, үлкен пиремен ба, бірдеңе болатыр, короче. Аха. И бір қыздан қашып, қуаласпа ойнап жүрмін, короче. И бит қашып жүрмін, қашып жүрмін, қашып жүрмін. И бит нені класты айналып қашып жүрмін, о, чисташ. Я, он болатын еді ғой сандай. Қолап отырмасын бір сені. Бір кезде үстіп қашып кетем да. Қолым алдыға. И ана біреусінің емшегінен ұстаймын. Е, бай. Үст қалды. Ана қарап тұрмам, мен де бит қалды. Бля, деп. Қай класс дедің, брат? 7. Как раз YouTube бастап. Бля, ол. Бля, деп, ял күтім. Сосын бит. Кетіп қалдым, короче. Дым деген жоқ, түсірімізге жай ғана ұмытасылайық деп шештік оны. Дұрыс шешім болған екен. Сондай болды мен. Бля. Не ұстадым дейсің, ештеңе де болмаған шығар ана жақта. Переходной возраст болды ол кезде. Е, сендерге кринж емес қой? Вот менікі настоящий кринж. Давай. Мен, короче, Новый годта біз параллельный класста бір екі бала и мен шешеміз, короче, типа, Новый годта рэп айтамыз деп ше. О, шашаң. Бля. Бля, менде де сондай, бәрінде бір история болған шығар. Мен нахрен келістім деп ойлаймын қазір. Ох, бля. Тәреттіп, мен айта аламын деп, типа, ол кезде айтады, бит жазып, музыкамен айналысып, сондай болып жүрген. Өзіңді бір профессионал көріп жүрдің ба? Ойладым, ой, запросто деп. Сосын мен өзім текстім жаздым. И Новый годта уже, типа, бәрі класстар, ана жақта спортзал. Былай тұратын ба спортзалда? Бәрі былай тұрады. Свет беріңе бүйтіп. Елка сіз. Иә, елка тұр артта. Аяз ата мен Ақшақар елканың алдында былай. Примерно сонда. Потом, өйстіп, мен очередім келгенде уже айтатын кезде үшеуміз тұрдық та былай. Там бір бала айтты, екіншісі айтты. И мен айтатын кезде. Өйстіп, бәрі ұмытып қаламын ғой текстті. Не айтарын білмедім, өйстіп. Музыка қатты. Эй, орыстар де. Бля, дальше айтып қой, не стоит негізі бар ғой, дальше айтып қой. Сөйгенде бірақ. Андай. Терация тұрған, бәлін, бітіп бәрін қарамды. Просто андай. Ұмыт қалдым текстімді. Сосын мен жақсы болды, жанымда отырған бала андай смекалисті болды да, келді, өзі айтты, жалғастырып кетті. Бля. Смен тұрында. Бәлін деп де кетіп қалдым, аяқтан настолько кринж болды маған сөйгенде, өзімден. Бәлін. Бля, менде де знакомый ситуация болып тұр, айтайыншы сіз. Походу 9-шы класс сіз. Бәрі ер жетіп қалған, адам боқпаған кезіміз ғой. Өзін-өзі тану сабағы нақ. Біздің парт ана парт өлең айтты, мына парт өлең айтты. Біздің партаға келіп қалды десіз, өлең айтатынсыз. Жарысатын едің, жарысыватырық қой, короче. Бәлі, біздің партада өңсең нақ, двоушник. Вообще анда гопник. Толстый қыз. Шешесін тағы кім бар нақ? Сондайлар жиналып қалғанбыз ғой. Шешең тісігін ана жақта менен басқа ешкім шықпайды сияқты натуре. Еще, бля, артта екі свободный парта, нағой. Шықтым шешес. Айтарға натуре ешкім жоқ болды. Старсты қыз ғана ана жерде. Екеміз ғана партамыз үшін патет етіп тұрық қой. Ана өлеңді айтайық деп. Бір өлең айтады ғой. Рэп шешес. Бәлі. Мен қазір ол рэпті айтқым да келіп тұрған жоқ, жігіттесін айтайын. Бәлі. Қойшы, айтпаймын. Сұрамаңдар. Хотя бы. Несін айтсай? Ештеңе. Оны сендер білмейсіңдер, достар. Лиричный бір рэп қой, короче. Любовь сұрау ма? Мен тастап кеттің. Иә. Андай бір Nokia-да тыңдап жүретін бір. Мәңгі. Сол сияқты. Жоқ, ондай емес. Рэп кәдімгідей. Бәлі, соны айтамын ғой мен, прикиньте. Бәлі, мен еще, бәлі, препевін ғана жатқа білемін. Қандай оймен шықтым, бля, вообще сейчас без понятия бар. Тақтаға шығып тұрып айтындар ма? Похуй шығамын ғой. Анау старсты бар дедім ғой. Сол мені до того құштарландырып жүреді ғой ана жерде. Давай айтсын. О, бля, сен дауысың күшті. Осылай, бля, болады ғой біреуш. Я сам себе поверил ана жерде. Болды, айтамын нақ, бітті нақ, екі бала аламын дегендей ғой. Типа кім пизде айтады, сол екі бала алады деген әңгіме ғой. Өзіне ұстаздың сабағын білесіңдер ғой өздерің. Апайлар, апайда бір сондай нелер жарыстырған жақсы көретін біздің апайш. Әртүрлі өлең айтты. Иә. Жаңағы старста конкретно жел берді енді ана желден кейін өзім шығып кеттім. Препевті әдемі айтып бастадым шешес. Дальше, бля, уже білмеймін ғой. Тағы бір рет похуй препевті қайталадым. Бля, препевті бір ары кетсе бір строка ма, төрт строка ма, сондай строчкасы. Үш рет айтамын. Бля, уже анандай жерін айту керек болды жеш бар ғой. Қайырмасынан бөлек жерлер бар ғой. Былай-былай сөздерін білемін, айтып бастаймын ғой. Уже кринж болып тұр ішімде, уже до того ұялып тұрмын. Бәрі маған бүйтіп насладиться етіп қарап тұр ғой. Ол кезде кринж деген сөзді білмейсің бірақ. Иә. Ұялып тұрмын бірақ. Сол моментте не болды деп ойлайсыңдар? Не болды? Тышық қойдың еще. Жоқ, не ғой? Продолжить. Что было дальше, ғой?
Апайың отыр екі деп сат. Бля, ол енді слишком жестко болып кетеді. Брат, ты че, мен психикамды ламать етіп жібереді ғой кезде. Білмейсің, самый жесткий сценарий мен ойлаптым, типа, бәрі класс, күлді, типа, саған. Тоже хорошо. Фу, лузер. Я, типа. Помидор атып. Короче, қоңырау соғып кетеді ғой бірең. Балалар похуй тұрып кетеді ғой бәрісі. Ай, шыжың амада жүрді, бәлі, кайф болды негізі. Бандай бір, пірсетінен расстраиваться етім, пірсетінен похуй болды негізі. Жақсы болды дедім мен, бұрын. Мен өтірік айтып бастаған жерім ғой, жүрші, ана білмейтін жерлерін өтірік, дополнит етіп айтасың ғой. Аналар сеніп тұр, но сол моментте уже бітті, қазір уже тоқтайым деп тұрған кезде, именно қоңырау, дыррррр деп соғады, прикинь. Бәлі, пиздес қайтып болды. Пиздес құтқарды, нахуй. Рахмет сол, қоңырау соққан. Ана, кімдер соға? Техничка апайлар соғатын еді ғой. Техничка апай, қай апай соққанын білмеймін, но апай, сіз рахметті, сіз мен сондай позордан құтқардыңыз. Давай сеніңіз мықты болсын. Добрый история оқытты. Бля, бар ғой, сол кезде ұмытпайтын кездер ғой, короче. Бізде уақыт аздау болып тұр енді. Мынау бізде бірінші подкаст болған соң кішкене қиындау болып тұр андай. Сіңісу. Е, мен пиздец сіңіп кеттім бе? Тағы бір история айтпаймын ба? Дегіз. Енді андай кішкене расположение, андай стратегия құрып алу кішкене қиындау болды. Сондықтан давайте соңғы темамызға көшіп кетейік. Давай. Біз YouTube-ты не үшін саттық? Ох, бля. Осы бәріне қызық. Наверное, өзімнен бастайын, иә? Біз үшеуміз саттық қой. Біз үшеуміз де сатып жердік каналымызды. Негізі историялар болды. Ойлады біз ұрлап кетті бізден деп. Біз басында кішкене солай. Біз өзімізде негізі айтқанбыз, ұрлап кетті бізден. Бастап кетсе историяңды осы жерде. Ұялғаннан кейін айттық енді, сатып жердік деп айтуға кішкене тіліміз бармады, так что. Шынын айтшы. Давайте ұрлап кетті деп айта салайық деп, сөйтіп ұрлап кетті деп. Иә, біз согласованно келісіп алдық қой, помните? Иә. Сөйтіп. Шынын айтайықшы қазір. Шынын айтамыз. Шындық. Нам просто заебало YouTube. Біз видеосы. Иә, YouTube-тан шаршап кеттік шыны керек. 4 жыл тоқтамай, 4 жыл түсірдім. Уже андай выгорание болып кетті. Типа сатасып болсам, сен бірінші саттың ерсе, иә? Ең бірінші. Сен бірінші саттың. Мен бірінші саттым ба? Маған стрелканы переваривать етпе. Да. Сен саттың. Қайтарып. Сондай дейсің. Солай айтамын мен. Короче, алам да, уже андай. Мен ойладым негізі, типа каналымды негізі вообще удалить етіп сайым деп ойладым. Сатпаймын, чисто удалить етіп сайым болды. Просто удалить етіп. Настолько андай. Мынандай состояние болды да, екі күн сайын мен видео шығаруым керек, и типа екі күннен асып уже видео шықпай баратқан кезде давление ғой басыма. Өз-өзіме давление андай, бля, видео шықпай жатыр, видео шықпай жатыр дегенші. Сондай болады. Стресс, короче. Блогерлар түсінеді деп ойлаймын. И алдымда, короче, вообще избавиться еткім келді, удалить етіп тастағым кетті каналды. Сөйтіп жарайды енді, жай кетпесін деп сатуға шешім қабылдадым. Иә. И алам да, бір қазақ балаға сатам, скупщик каналов. Мен ол баланы танимын. Мен де танимын. Бірақ реклама. Сөйтіп, оған мен деген 800 мың теңгеге сатам өз каналымды. Ол кезде менде 360 мың подписчигім бар. 800 мың теңгеге сатам, сөйтіп алам да, біраз күннен кейін. Бізде сарзанға сатқан. Білмейм, біреуден информация естідім, то, что қайтаруға болады. Каналды, иә. Аяннан естідім ба. Ахуду, аяннан естідім. Менде случай болды. Болды ғой, аянда случай болды ғой, иә. И қайтарып алдым. Сенен кейін мен істедім ғой, походу. И алам да, YouTube поддержкаға жазам, осылай-осылай менің каналымды ұрлап кетті деймін ғой. И маған YouTube каналымды қайтарып береді. Бір екі аптадан кейін ба, короче, каналым қайтарып береді. И алам каналды, уже ана канал, типа, использованный болып қалды да, и ода уже актив болмайды никак. Может, көтеріп алуға болатын шығар. Жоқ, болатын шығар, но біз болмайды деп ойладық. Сосын алам да, қайттан 1 200 000 сатам. Сатпадың ғой досы. Оны еще кім сатып алып жүрген? Арендаға. Вот, ол аренда сату емес, ол короче, крипто мошенниктер бар, короче. Андай басқа крип сатып алды ғой, еще ойласыңдар. Е. Сөйтіп 2 миллион теңге жасадым ғой. 2 миллион. Ай, бұл. Аян, сен қалай саттың? Мен төбеңнен 2 миллион деген қышың дегіздік пе? Менде вообще қызық история болды. Потому что вот мен бірінші рет мені сатып алды каналды, потом тоже техподдержка, сондай способ бар екен білдік, техподдержка жазып и каналды қайтарып береді. И то кім сатып алып жүргендерін айтып өткім келеді. Бір вьетнамецтер просто сен каналыңды сатып алады да, бір прямой эфир жасайды, стрим жасайды, стрим жасайды и крипта деп айтты.
И потом мен каналымды қайтарып алғаннан кейін творческий студия кіріп, неменен деп кіріп қарасам, типа аяқта бір видеодан, блин, точно ұмытқан, но примерно внушительный доллар болды аяқта. Аяндыкі қызық болды, но ойлаш? Мен сояқтан потом... Ааа, монетизациядан түскен кез емес па? Бәлі, сен оны шығардың ба? Мен 2 миллион теңге шығардым содан. А, жоқ, 1 700 000 ба, сондай. Ойланыңдаршы, каналын сатып жібереді, и қайтарып алады. Но монетизациядан дохуя теңге түскен. Монетасына кіріп қалса, ішінде 14 000 доллар жатыр. Короче, 1 700 000 ба, сондай болды. И 14 000 долларды шығарып алады еще. Еще шығарып алады. Сосын сол кезде қуандым, да ну нафиг. Мен вообще ойламадым шығаруға болатынын. Потом AdSense-мен как-то жұмыс істеп, пам-пам-пам, картам привязать етіп. Еще не болды, и келді Каспиға. Сосын бәлен дедім де, сосын қайтадан сатып жібердім ғой мен каналымды. Сосын екінші рет саттым. Ол кезде уже тағы да саттым да, уже сосын ойладым, блин, тағы да провернуть ету керек нас способ деп. Қайтадан сияқ па жіберіп жазып, но уже каналды удалить етіп, андай жоқ қылды жіберді ғой, вообще дым қалмай қалды каналда. Андай ютубта уже просекли негізі бұл теманы. Я сейчас такое уже не работаю. Аренда қайтарып алу, аренда қайтарып алу деген. И то же самое менде де сондай болды. Менде, мне кажется, бізден андай болған сияқты. Именно уже түсіргіміз келмей шаршап кеттік қой. Ол андай былай қарасаң странно ғой, біздің былай қарасаңшы, типа бәрі успешно келе жатыр, типа просмотрлар жиналып жатыр, подписчик өсіп келе жатыр, но біз шаршап кеттік почему-то. Вот просто біз андай тойып кеттік, мне кажется, тойып кеттік и кішкентай болдық, андай өзімізге не керек екенін біз білмей, будущеде андай будущеде не істегіміз келеді. Менде мысалы сондай мысльдар болды, типа блин, мен шаршап кеттім уже, қызық емес, просто қызық емес уже, и басқа бірдеңке істегім келеді. Но біз андай осознавать етіп жаттық та, типа то что вот ютуб потом будущемізге намного больше беруі мүмкін деген сияқты. Ну это, мне кажется, бізде опыт самое главное. И опыт, иә, қазір уже примерно білесің ғой қалай істеу керек. Зато біз қазір каналды қалай жүргізу керек, қалай бастау керек, иә, монтажды қанша, фотошоп. Если что, достар, біз өзіміздің курсымызды ашайық деп жатырық. Полный ютубты от и до. Ютуб батыры деген десең, пиздец тема болады ол жақта. Бізге сенетін шығарсыңдар вот сол сияқты. Сен нешеге саттың каналыңды? Бля, менікі өте қызық болған сияқты мына жақта. Давай. Мен көбірек алған сияқтымын аяннан да, сенен де. Мен енді отдельная история. Мен андай алаяқтыққа жүгінбедім негізі. Алаяқивый. Алаяқи дегенім. Жоқ, бұл да білмеймін мен. Бля, мен ойлаймын бұл этапта. Короче, кішкентай жас болдым, видео түсірдім и потом кішкене повзрослеть еттім, уже қыздармен общение ұстап бастаған кезде ана видеоларымнан дико кринж ұстайтынмын өзімнің старый. Вот ана қыздар көріп қойса, типа фу деп ойлап қалама депші. Вот из-за этого маған вообще, я хотел видеоларымды удалить етіп тастауға, вот и басынан түсіруге. Аха. Но бля, короче, сосын жаңағы мынау арендаға берген темка, ол крипто мошенничество деген басқа. Походу мен естідім басқалардан, но бұл өтірік болуы мүмкін. Ну точносын өзім не істемедім, изучать етпедім. Короче, криптомошенники өтірік криптовалютаны рекламировать етеді, форсить етіп. Яғни адамдар соны сенеді да жаңағы криптовалютаны алады. Аналардың криптасы ғой, короче, реклама жасатқызып жатқандардың. И алған кезде соларын сатып алған. Короче, аналар айтады ғой, бұл криптовалюта қымбаттайды, алып қалыңдар, қазір арзан болып тұр деген темадашы. Вот аналар уже дохуя теңгесін салып алған кезде уже аналар солардың теңгесін просто ала салады. Они мошенники, короче. Вот солай естідім мен білмеймін. Білетін болсаңдар обязательно комментарийға жазып кетіңдер. И бізге Тимакемізге ол жаңағы крипто мошенниктер жақсы ақша төледі негізі. Бір стримға, стрим болады каналыңда. И потом каналың полностью банға кетеді. Жоқ болып кетеді. Бір стримға лям 1 500 000. 1 500 000 береді. 1 500 000. И каналыңды сен взломали деп қайттан қайтарып аласың. Техникасы сол. Неше рет қайтардың сен? Мен бір 6 рет қайтардым. 1 500 000, 6 рет ойлаңдаршы. И сөйтіп берсе машина болды өзіне. Бля, мен сразу кішкене миым істеді негізі бар ма? Бля, мен басында 1 500 000 түсті. Мен сразу каналымды айтамын. Мен өзім құртып тастадым дейді. Иә, мен тиіспедім 1 500 000-ға. Каспиімде 1 500 000, оған дейін ондай теңге көрмегенмін. И тағы қайтадан каналым қайтарылады. 2 рет істеймін, уже 3 000 000 түседі. Тағы істеймін 4.5, уже менеджер деп андай сумма вообще көрмедім. 4.5 000, сен жасың еще 20-да. И бля, мен тұрдым да, не аламын, не аламын. И сол моментте, в общем,
мамамдарға берем. Үй салып отырдық қой біз. Мен сол үйге бердім, көбінесе сол үйге. И мамамдар қазір қонақтар келсе, мен соны айтады, мақтайды да мені сол. Бля, бергеніме шүкір соны, бля. Нормально теңгердім. Андай. Атақ средний ребёнксың негізі. Средний ребёнкпын ғой, я. Мақтау ала бермейсің. Мақтау ала бермеймін я еще. Пошел нах деп тұратындай ғой. А кәдімгідей абырой бар үйдегілердің алдындашы, Құдайға шүкір. Андай, андай алу керек. Өзі мамамның андай просьбамен келетін маған ғой. Осындай, осындай, осындай алу керек. Ақша бере тұрасың ба? Ебать ол, кайф ощущение негізі бар ғой диктер. Каждыйымыз испытывать еткіміз келеді шығар, сол чувствоныш. Типа үйдегілер сенен уверенно ақша сұрайды. Сенде бар екен біліп тұрып. Вот бәрімізге сол бұйырсын диктер, но сол кезде сондай болды, короче. Андай стройка болатты, ананы алу керек, мынандай білесіңдер ғой өздерің, стройка жасағандар білетін шығар, материал алу керек. Вот сондайға ақшаларды беріп отырмын, бір кәдімгідей сумма бердім мен үйдегілергеші. И потом ішіп жеп бастадым, ішіп жедім, плотно ішіп жедік. Киім алып, неті тоже бірге. Именно сол моментте біз Бугаттилармен танысқан болатынбыз. 21-де. Иә, енді факт болып кетсін, біз сол моментте таныстық, и сол кезде пиздец кайфовать етіп жүрдік. И потом уже маған зайбалым шығып кетті, мен кайфовать еткеннен зайбалым шығып кетеді негізі бар ғой. И потом қайтадан уже аккаунтым приетім қайталарыла береді, қайттан беремін, қайтарыла береді, қайттан беремін, ақшам қайттан жүреді, тың тың түсіп кете береді. Сол кездер 21-ші жылдары сөйтіп жүрдік қой, типа каждыйымыздың каспиімізда лям бір деңгейде, лям жарым жатады, бәле мақтанып. Бірақ біз ютуб түсіріп жүрген кезде де бізде стабильно бір 500 000 жататын негізі бар ғой, шынын айтайық. Ол кезде вообще ақшадан қысылмайтын едік қой біз ютуб видео түсіріп жүрген кезде. Кішкентай болдық, еще андай запростарымыз да қатты болған жоқ. Вот и бля, қай жеріне келдім. А ақша түсіп жатыр, түсіп жатыр, түсіп жатыр. И потом бля, мен по серьезный что то хотел, пацаны. Вот тұрамын да машина алғым келеді, и машина аламын ғой, Lexus GS 300. Джессикаңды алдың? Джессикамды аламын ғой. Мен негізі бар ғой сол кезде кішкене тупить етіп қалдым негізі бар ғой. Неге? Ну хотя бы соны істегеніме ризамын, но ақшаларды қаттырақ тырайды етпей, бір мог бы запрыгнуть на 50-ку. Вот короче, ну ладно, хотя бы сол тырайды етіп жүрген жоқпын да. Соны алдым, вот сол кішкене хороший толчок болды да өмірімде, но мен потом дальше больше ол Джессиканы андай темкаларға салып проебал. Да, негізі қызық болды сол 2021 жыл. Пиздец қызық болды. Ең қызық жыл болды. И барлығы біткен жыл болды. Бір факт айтып кетейінші. Бля, любой жігіттің басында болатын сияқты, бір моментте ақша дохуя түсіп кетеді саған. Сол моментті жібермеңдер, сол моментті қолдан қойыңдар. Оо, маған туған ағам солай айтқан. Так что, жиі бізде 1 минут қалды. Өте қызық болды деп ойлаймын. Иә, достар. Моментум. Бірінші подкаст оценить етіп кетіңдер, комментарий жазып, лайк басып. Дальше анандай идея бар, достар. Видеомызға түскен Эльдар Бекболат бар ғой. Соларды шақырып, вот мы еще подумаем диктер. Маған ұнады, иә, бірінші опыт тоже. И достар, сол мотивационно, если до конца прям вкладывать етіп кететін болсақ, моментум деп айттың ғой сен бағана, момент. Вот сондай моменттерді өмірде андай қолданып ажырата білу керек та, типа ол просто так емес, значит, типа сен қолданбасаң, тоқтап, типа ойланып солай жұмыс істеу керек, өткізіп алмау керек моментумды. Момент жібермеу керек, я тоже это понял, брат. Так что десек. Так что, достар, сіздермен бірге болған мен Ерса, Темірлан Болат және де Аян Құшанов. Сіздер бізді ұмытып кетпедіңдер деп ойлаймын. Осы жермен кішкене ностальгия сыйладық деп ойлаймыз. Әлі де жарамыз, әлі біз ютубтың, қазақ ютубының корольдары возвращаться етеді. По-любому. Типа по-любому спад болады, и потом қайтадан не болады. Қазандай видео түсіріп жүрген ютуберларды көрсең просто бар ғой, біліп тұрасың да. Ең бірінші біз боламыз. Запомните мои слова. Все, блядь, вырубай камеру деген.